Қиялмен биікке самға, құпияны ашып бар әлемге. Питер Пэн. Қиялмен биікке самға, құпияны ашып бар әлемге. Қиялмен биікке самға, құпияны ашып бар әлемге. Питер қызметке. Ұстадым! Пиу, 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 пиу! Балалар, мен кетіп барам. Уэнди, інілеріңе қарай аласың ба? Апа! О, не жағдай болды? Мәселе мынада, апа. Маған біреудің бас-көз болуы қажет емес. Мен кішкентай бала емеспін. Уэндидің көмегі де қажет емес. Иә, өтінем. Уэнди інілеріне бір мәрте қарамаса болмай ма? Қане, апа, менің өз шаруаларым бар. Жарайды, Уэнди, шаруаларыңды жасай бер. Дегенмен қандай да бір мәселе туындаса, жауапкершілікті біреуің аласыңдар, жарай ма? Тек мен емес, апа, жарай ма? Мен жауапкершілікті ұнатпаймын. Ұстадым! Рұқсат етіңдер. Бәріңе сәлем. А, Питер, дер кезінде келдіңдер. Әйтеуір сағымдар елінде мен мына екеуіне бас-көз болмаймын. Сенен ешкім өтінген жоқ қой. Кетеміз бе? Әрине, Сыңғыр. Иә, рұқсат етіңдер. Иә. Уэнди, егер расымен інілеріңе қарағың келмесе, осында қалсаң болады. Ау, әзілім бе, Сыңғыр? Рахмет, Сыңғыр. Қане, алға! Бүгін не болатынын білесіңдер ме? Бүгін Қармаққол капитанның туған күнін тойлаймыз. Не? Түк түсінсем бұйырмасын. Сағымдар елінде туған күн тойлауға тыйым салынған. Ал сендер дұшпандарыңның туған күнін тойламақсыңдар ма? Әрине, туған күн сайын есейесің. Ал ол маған ұнамайды. Бәрінен жаманы Қармаққол. Сондықтан оның туған күнін тойлаймыз. Сонда да түк түсінбедім. Мен де. Жақсы, біз келдік. Мәссаған, мынаны қара. Рас па? Оған сыйлық бергелі жатырсыңдар ма? Иә, бірақ ескі сыйлық емес. Синтия? Өздерің көргендей, бұл қымбатты Қармаққол капитанның қарапайым мүсіні секілді. Иә, өзін жақсы көретін білем, сондықтан. Бірақ қармақты жылжытсаң, бұл мүсін былай кеңінен ашылады. Мәссаған, елестетіп көріңдер. Бос орынды қыштатын өсімдіктермен толтырамыз, көбірек саламыз. Керемет. Джобс, Майя, Мира төртеуіміз қыштатын өсімдіктерді жинадық, бірақ бұл мынаны толтыруға жеткіліксіз. Иә, ендеше тағы біраз жинап келейік. Енді, менің әкелгенімді қалайсыңдар ғой. Бірақ неге? Түсінемісің, оны жинау өте қиын. Оған қоса 3 күндей қышынып жүретін боласың. А, қуана-қуана барар ем, бірақ негізінен жоқ. Көрдің бе, Питер? Оның көмектескісі келмейді. Дегенмен бірге барып көмектессем, қалай жинауды айтам. Мақұл, жақсы. Бірақ бір мәселе бар. Мүсінді сырлау секілді аяқталмаған біраз шаруа бар. Және Жақсы, жақсы, сен кете бер. Балаларды мен басқарам. Иә, егер саған жауапкершілік ұнайтын болса, онда қарсылығым жоқ. Сыңғыр, кеттік пе? Бізді күтіңдер! Қане, қайта көрейік. Мына жерден шықтық, мына жолмен жүрдік. Ал қазір осындамыз. Жетуге тиіс едік қой. Түк түсінбедім. Түсінгенім бір жермен 4 сағат бойы жүріп келеміз да, капитанның туған күніне сыйлық тарту етудің орнына жай ғана гүл сыйлай салсақ болмай ма? Гүл ме? Одан да неге шоколад сыйламасқа? Керемет болар еді, бірақ олар орманда өсе ме? Доғарыңдар, ойлаған сыйымыз тамаша. Елестетіп көріңдерші, күн мен түнді қадағалайтын метрономиконды тапсақ, капитан қараңғыда қалмас еді. Бұл дегенім, түнде айқайлап мені оятпайды. 2 сағат сайын май шамды жақпаймын. Жылап мазамды алмайды. Оны жұбату үшін бесік жырын айтпаймын. Бұл расымен де жақсы ғой. Айтшы, Смей мырза, бұл сыйлық расымен де капитанға ма? Не? Әрине соған. Табуға тиіспіз. Бар болғаны сол. Қане, картаға тағы қарайық. Мына жерден шықтық. Мінекей, осы да жетіп қалар. Солай ма? Тамаша. Ендеше бізге тек... Мәссаған. Анау не? Әп-әдемі екен. Олар арбау гүлдері. Олар... Өте қауіпті. Олар сені бірден арбап алады. Қолымда арбау гүлі бар деп елестет. Алайда көзін ашқанда енді бум! Сен менің айтқанымды орындайтын боласың. Мәссаған, рахмет Сыңғыр. Сенің арқаңда Қармаққолдың туған күні естен кетпестей болмақ. Жоқ. Өте қауіпті дегенімді естен шығардың ба? Әрине, олар тез солып қалады. Бірақ... Сыңғыр, сен қорқып тұрсың. Егер солай десең, онда қыштатын өсімдіктеріңді көтеретін басқа біреуді тап. Сыңғыр, тоқта. Бір шешімін таптым. Иә, Джон, қалай боп жатыр? Жақсы емес. Мен басқаларды көмекке шақыра алмайтынымды мойындаймын, сондықтан... Рас па? Бірақ оңай ғой. Қара. Ей, достар, келесіңдер ме, жоқ па? Иә, барамыз, жатырмыз. Қуыспақ ойынына қалай қарайсыңдар? Мен қуам. Жақсы, түсінікті. Сыңғыр, Сыңғыр, кәне ашуланбашы енді. Мені кешіруің үшін үйге барғанда Синтиядан саған жаңа үй салып беруін өтінем. Иә, сөзсіз. Мына жол. Әлгі ақымақ қарақшылар қайда? Жарайды, қалағандарың жасаңдар. Бірақ метрономиконда апарғанда капитан кімді марапаттайтынын көресіңдер. Ей, абайлап жүрсеңші, Питер. Өтінем, Питер, тиіспеші маған, ә? Әміріңізге құлдық, Смей мырза. Қалайша бұл? Ей, бұл Питер ғой. Бұл не өзі? Тұзақ па? Олай ойламаймын. Питер әлгі орыс биін билеп дегендей. Иә, мырза. Мына гүлдің арқасында ол біздің қадағалауымызда секілді. Капитанның туған күніне бұдан артық сыйлық болмас сірә. Сонда ол қалағанымыз жасай ма? Смей мырзаны сал. Сүйікті капитаным. Осындамын, капитан. Кәне, Питер, бізді көңілді Роджерге апар. Иә, мырза. Онымен қызыққа бататын боламыз. Мүмкін емес, басқаларға айтуым керек. Ей, секіре бермесеңші. Ұстай алмайсың. Ей, достар, көңіл көтеріп болсаңдар, бәлкім маған біраз қол ұшын берерсіңдер, а? Ей, достар, қарақшылар Питер Пенді арбап алды. Ал қазір олар оны қармақ қолға сыйға тартпақшы. Мүмкін емес, оны құтқару керек. Жоспар құрайық. Бірақ ойынды аяқтаған жоқпыз. Шаламыз ба? Жоқ, теңізге барамыз. Ей, қане доғарыңдар. Питер жоқ кезде мұнда мен басшымын. Сондықтан бәрің сөзіме құлақ асыңдар. Ал енді былай жасаймыз. Қанша сағат өтті? Әлгі ақмақтар қайда жүр? Ешқашан дәл уақытында келмейді. Тіпті туған күнімде де. Өңшең шіріген сегіз аяқты. Рахмет, рахмет, мырзалар. Бірақ менің сыйлығым қайда? Рас па? Әзілдерің бе? Сыйлықтарың осы ма? Ашуланбаңыз, сабыр етіңіз, капитан. Салып қойыңыз. Питер, кәне, балет билеп берші. Бірақ қалайша? Бұл қалай болғаны? Маған бер, кәне, Питер. 10 рет тартыл. Еденді айнала еңбектеп жүр. Қалай ойлайсың, Смей мырза? Ол жап-жақсы биші. Жиған биін биле. Рахмет, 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 рахмет. Өмірімдегі ең сәтті күн. Күнімнің аяқталмағанын қалаймын. Бірақ бұл тілекті орындауға болады. Бізге күнді батырмау керек. Питер, кәне айта қойшы, күн мен түнді қадағалайтын метрономиконның қайда екенін білесің бе сен, бала? Айта қойшы, кәне. Әрине, мырза. Тамаша, өте жақсы. Және бізге соны әкеліп бере аласың ба? Әлбетте, мырза. Иә, ол бақылауымызда. Питер! Джон, Питер, ол! Абыржыма, сыңғыр, Питерді құтқарамыз. Қане, Питерді құтқарайық. Иә, дұрыс. Әсіресе қате бағытпен жүрсең, егер бәрін дұрыс жасасаң. Алға! Шабуылдаңдар! Питер, Питер, тоқта! Не істеп жатқаныңды білесің бе? Смей мырзаға күн мен түн метрономиконын апарып бермекпін. Питер, олай жасай алмайсың. Егер қол аспапқа қол жеткізсе, күнді ешқашан батырмайды. Сағымдар еліндегі өсімдіктер мен жануарлар үшін қиын болады. Иә, оның рас. Көрейік, ол қайда еді? Міне жақсылап байлады. Бұл ерекше туған күн болма, қармақ қол, капитан. Адасқан балалардың басшысы Джонның сыйлығы. Қалай жеңіске жеткенімізді көрдіңдер ме? Таңғаларлық қой, иә? Иә, енді толымсыз жеңіске ұқсайды. Мұнымен не айтпақсың? Мәселен, біз әлі Питерді таппадық қой. Әлбетте, ол бізден бұрын кеткен. Не? Неге маған ертерек айтпадың? Мүмкіндік бердің бе? Әскерлердің басшысы Смак мырза? Ай, бер қара. Жақсы, сонда Питер қазір қайда? Ол күн мен түнді қадағалайтын құралды алып, сағымдар елінде күннің батуын тоқтатпақшы. Енді біз... Жақсы, арбауды жоятын амал табуға тиіспіз. Немесе әдеттегідей жасаймыз. Сағым ағашына барып, үлкен кітаптан әлгі метрономиканың қайда жасырылғанын табамыз. Содан соң... Оған бөгет жасаймыз. Жаман емес. Рахмет, балақай. Ендеше кеттік. Әй, әлгі метрономиканың қайда екенін білемін. Сондықтан пайдасыз жоспарларыңды ұмытып, менің соңымнан еріңдер. Қайда баратынымызға сенімдісің бе? Әрине сенімдімін. Міне, мынамен тез барамыз. Жақсы, мен де жеттім. Та-дам! А? Осында еді ғой. Осында болғанын білем. Сағым елінің кітабынан оқығаным есімде. Ол келді. Міне, Смей мырза. Тамаша, жарайсың, балақай. Бері кел, Смей. Қане, мұны бұрап көрейін. Іске асты! Іске асты! Қап, не бүлдірдің? Жеңілуімізге себепкер болдың, дәл солай. Сұңғыр. Доғар, Майкл, ол рас айтады. Бәрі менің кінәм. Оған нағыз басшы боламын дедім. Бірақ шын мәнісінде ақмақ екенмін. Ақымақ емессің ғой, Джон. Питер үнемі сөзімізді тыңдайтын. Мысалы, қармақ қолдың алып мүсінін дайындау менің ойым болатын. О, Чапс, жарадың. Білем, білем. Бірақ неге? А? Себебі дұрыс айттың. Сендерді тыңдауға тиіспін. Себебі маған жақсы ой келді. Рас па? Сонда қандай? Жүріңдер, жол жөнекей түсіндіремін. Ал егер ұнамаса, басқа малды бірге табармыз. Жарай ма? Жақсы. Мынадан ұстап айналдырасың. Міне осылай жасаймыз. Бірақ егер ұнамаса, келіспеулеріңе болады. Әзілің бе? Өте қызық. Питер Пеннің де жоспары осы еді. Не істегенімізді қалайсың? Жақсы. Алып қояйық. Кішкентай Пен, дәмді сорпадан маған тағы біраз құя аласың ба? Тат-тат-тат, балет қимылымен әкел, Питер. Қане? Көп болады, қармақ қол мырза. Енді бұзылып қалды ма? Питер, не істеп тұрсың? Кешіріңіз, қармақ қол мырза, бірақ анда сізге сыйлық бар секілді. Қайда? Не? Тағы сыйлық па? Қол қусырып тұра бересіңдер ме? Қане, оны әкеліңдер. Жылдамдақ. Қане, Питер, сен де көмектес. Тұзақ еместігіне сенімдісіз бе, капитан? Тұзақ па? Мұнымен не айтқың келеді? Енді былай ғой, ренжітетін ойым жоқ, капитан. Мәселе мынада, сізді жақсы көретін адам негізі көп емес. Сондықтан мына сыйлықты... Бос сөз, қызғанып тұрсың солай ма? Бәрі мені сыйлайды, Сми. Жақсы жасалған. Өзім секілді сымбатты. Оу, мынасы несі? Неге бұлай тұр? Оу, оу, оу! Достар, қарақшылардың түбіне жетейік. Мүмкін емес. Питер Пен біздің жақта болса да жеңіліп қалдық. Ей, бірақ Питер біздің жағымызда. Питер, мына көрсыққандарды маған әкел. Жарайды, мырза. Қозғалмаңдар. Уайымдаудың қажеті жоқ. Ол жалғыз, біз көппіз. Ол бізді жеңе алмайды. Бәрекелді, Питер. Не деп едің? Жақсы, жақсы. Мойындаймын, қателестім. Бұл өмірімдегі тамаша күн. Және күнім ешқашан аяқталмайды. Кешіріңдер, достар. Уақытым болғанда алдымен қармақ қолдан Питерді босатып алатын едім. Неткен тамаша күн! Меніңше, күн мен түн метрономиканың қолданғанымыз дұрыс. Себебі сонда ғана күн тез өтеді. Содан соң әлгі арбауыш гүл... Және гүл солады емес пе? Я, дұрыс. Түсіндім. Оған қалай қол жеткіземіз? Бір жоспарың бар ма, Сұңғыр? Мойындаймын. Жаңа қызметкерге расымен риза болып отырмын. Иә, әйтеуір осы жолы бізді ұрмайды. Бұл жолы Питердің өзін жібересіз. Солай ма, капитан? Қайда барам деп ойлайсың? Қане, қозғалма! Қарақшылар, шабуылда! Сенімсіз бе, капитан? Оның қолынан келеді секілді ғой. Мен не дедім? Шабуылда! Жатыласың. Қозғалма, Питер. Иә. Жоқ, түн қараңғы. Сми мырза, маған қолыңды берші. Қалайша? Қане, қане, қане. Жоқ! Жақындама. Анашым! Міне, осылай. Жалғастыра бер. Қолыңдағыны бер, ақымақ қыз, ол менікі. Қане, берген. Алға не ұшты? Қолыңнан келеді. Жақсы, сәл қалды. Мәссаған, не болып жатыр? Неге бұлай мені ұстап отырсыңдар? Жазылдың ба, Питер? А? Не болды? Неге ұша алмаймын? Ұшасың. Иә, достар, қарақшылармен шайқасуға қалай қарайсыңдар, а? Қане, кері қайтыңдар, қорқақ қарақшылар! Жоқ, түн емес, анашым! Капитан метрономиканды жасырған жерімізді таба алмас. Иә, керемет! Иә, сендерде бәрі дұрыс па? Олар тәртіпті болды ма? Иә, иә, бірақ келесі жолы бізге Уэнди бас көз болар. Әрине, бірақ осы жолы сен едің. Енді сыпырғы мен қалаққа бас көз болатын болдың. Кеттік, сыңдар! Сағымдар еліне қайтайық!